2016 жылға арналған бюджеттің атқарылуы оның әлеуметтік бағытын сақтай отырып, экономиканы жандандыруға, жұмыс орындарын ашуға, кәсіпкерлікті ынталандыруға бағытталған болатын. Біріншіден, мемлекеттік бюджеттің кірістері 482 миллиард теңгеге артығымен орындалды. 2015 жылмен салыстырғанда бюджет 1,3 триллион теңгеге, яғни 25%-ке өсті. Басты себептері бұл макроэкономикалық көрсеткіштердің жақсаруы. Жалпы ішкі өнімнің көлемі жаңа айтылғандай 1%-ті құрап, жоспар артығымен орындалды. Импорттың көлемі теңгемен есептегенде жоспардан 4,3%-ке, металл құнының орташа бағасы 5,2%-ке көбейді. Сонымен бірге мұнайға салынатын экспорттық кеден бажының прогрессивтік шкаласын енгізілуі және де басқа факторлар кірістердің асыра орындалуына септігін тигізді. 46 миллиард теңге салықтық әкімшілендірудің есебінен жоспардан тыс бюджетке түсті. Нәтижесінде 370 миллиард теңге ұлттық қордан тартылмай сақталып қалды.